Маңғыстау облысында алғаш рет жаңғырған Жібек жолы атты медиа керуен ұйымдастырылды. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған блогер, журналист және қоғам белсенділері түйеге мініп аймақтағы тарихи орындарды аралады. Таутасы аңыз боп өрілген Маңғыстаудың 10 келі нысаны Қазақстанның жалпыұлттық қасиетті орындары жобасына енген. Керуен көші алдымен Шерғала тауына барды. Кейін медиа керуен қатысушылары Көгез этноауылында болып, Отпантау кешенінің тарихымен танысты. Бұл керуен алдағы уақытта туристік жоба ретінде жаңғырмақ. Осы медиа керуеннің аясында екі күн бойы Маңғыстау жерін араладық. Ке осы табиғатында, таутасында, тарихында көріп жатырмыз. Мұның барлығы үлкен бір рухани серпіліс береді. Расында да елбасымыздың айтып өткен рухани жаңғыруы біз дәл қазір бойымызда сезіп жатқандаймыз. Сондықтан да әрбір азамат өзінің елін, жерін танып, жаңғы руханиятын толықтырып, осында бір жақсы әсері алып жатса, бұл да бір жаңғы нағыз рухани жаңғырудың бір айғағы кепілі деп айтар едім.